Ақтөбе облысында жеңіл көлікте 8 адам тірдей өртеніп кетті, араларында 4 бала бар. Барлығы таксимен жолға шыққандар. Қайғылы оқиға Мұғалжар ауданына қарасты Сағаш ел ауылының маңында болды. Лада Ларгус көлігі Тойота Хайлюкспен бетпе-бет соғылған. Бірінші көлік сол бойда отқа оранып, салондағылардың ешқайсысы далаға шығып үлгермепті. Ал Тойотаның жүргізушісі мен екі жолаушысы Қандағаш қаласындағы ауруханаға жеткізілді. Ларгуста отқа оранғандардың барлығы Темір ауданының Саргөл ауылының тұрғындары. 12 жасар ер бала әкесімен бірге мерт болса, 6-шы және 4-шы сыныпты оқитын екі оқушы қыз әжесімен облыс орталығына ем алуға жолға шыққан екен. Қаза тапқандар арасында мектептің даярлық тобында оқитын 5 жасар бала да бар. Ақтөбе Астрахан тас жолында екі жеңіл автокөліктің соқтығысуынан адамдардың қаза болуына әкелген жол оқиғасы бойынша Ақтөбе облыстық полиция департаменті мен сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды. Тергеу аясында жол апатының себептері және онда қаза болған адамдардың жеке басын анықтау бойынша іс-шаралар жүргізілуде.